Канада парламенті осы елдің Ирактағы лаңкестік үйі мүшелеріне қарсы әскери операцияға қатысуын құптады. 1153 депутат жақтап, 134-ті қарсы дауыс берген. Бұл шешімі бір жағынан ақыш билігінің өтінішіне берілген жауап болды. Енді канадалық әскерилер Ирактағы халықаралық коалицияның миссиясына 6 айға дейін атсалысады. Атап айтқанда, Ирак аумағын бомбылауға F-18 2 атқыш ұшағы, 2 барлаушы ұшақ және 1 жанармай құюшы ұшақ жіберіледі. Бұл операцияға барлығы 600-ге жуық канадалық сарбаз жұмылдырылмақ. Бірақ олар құрлық үстіндегі әскери іс-қимылдарға қатыстырылмайды. Осы елдің премьері Стивен Харпер Канаданың Ирактағы лаңкестік ұйымға қатысатыны туралы 3 қазанда мәлімдеген болатын.